Петропавл жылу электр орталығында мерт болған 22 жастағы жұмысшы Қызылорда облысының тумасы екен. Ол стройцентр, арсенал, жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде жұмыс істеген. Компания стратегиялық нысанда жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатқан. 5 қараша күні бригадан шатырын ауыстырып жатқан. Компания басшыларының айтуынша, оқиғадан кезінде марқұм жұмыс алаңында емес, нөмірі 3 қазандықтың газ құбырларының жанында болыпты. Сол кезде үйілген металл конструкциясы үстіне құлаған, аталған факт бойынша қылмыстық іс қозғалды. Уже оказали материальную помощь семье пострадавшего. Қаза болған марқұмның отбасына материалдық көмек көрсетілді. 22 жастағы азамат бізге Қызылорда облысынан бір ай бұрын жұмыс істеуге келген еді. Үйленбеген. Негізінен барлық қызметкерлер іске кіріспес бұрын қауіпсіздік техникасы бойынша нұсқамадан өтті. Бірақ өкінішке орай жағдай осылай болды. Туған туыстарына қайғырып көңіл айтамыз.